Құрметті қанымдар мен мырзалар, MFC лигасының 4-ші ивентінің ко-мейн ивенті. Ендеше назарларыңыз экранда болсын. Узбекистан мемлекетінің жауынгері, қарсы алыңызда Бабур Абдулла Сиза. Біз бандамыз, біз юнохтор, Құдай қылдық біз налалар. Yıllar, bir zamanlar, otdi qancha-qancha sulolalar, bir kurashdi, bir vatanni uchun jannatda bo'lsin joylari, lekin hech biri, lekin hech qachon vatanni ko'tarmas o'ylari. Bobur Abdulazizov, oktagonga betkeldi. 31 yoshli o'zbek elining o'kili. K1 бойынша өзбек елінің чемпионы. Одан бөлек кикбоксингтен Азия чемпионы деген атағы бар. Демек, бұл жігіттің стилін қандай болады? Шұғыл арада Акоп Степанянның орнына шығып отыр. Алғашқы қарсыласы Қуат Хамитовтың, бұл армениялық ардагер Акоп Степанян еді, бірақ белгісіз себептерге байланысты Қазақстанға бұл спортшы өз елінен шыға алмады. Сол себепті турнирге небәрі 2 күн қалғанда ұйымдастырушылар Қуатқа қарсы шығуға келісетін спортшыны іздеу керек еді. Міне, дәл осы жуырда ғана өнер көрсеткен айтпақшы Бобур Абдулазизов міне осыдан 12 күн бұрын өнер көрсеткен болатын, қазақстандық Әділ Боранбаевтың қолынан жеңіліске ұшырады. Шығыл арада тек қана дәл осы Абдулазизов келіскен екен. Сонымен қанымдар мен мырзалар, оның қарсыласы алаңның қызыл бұрышындағы жауынгер, қарсы алыңыздар Қуат Хамитов. Қуат Найман Хамитов барлығымызға үйреншікті мәнерде қазір октагонға беттейтін болады. Осы жасар қазақстандық спортшы, грек-рим күресінен спорт шебері, түрлі қытайлық және қазақстандық ұжымдардың чемпионы болған кезінде нағыз ММА ардагері деуге де болатын шығар бұл жігітті. Кәсіпқой ММА-дегі жолын бірден қатарынан 10 жеңістен бастаған болады. 2011 жылдың ішінде 10 жекпе-жек өткізіп үлгерген Хамитов 11 жылы Хункар Баша Осмаевқа жекпе-жекте тең түскен болатын. Жалпы кәсіпқой ММА-де 31 жекпе-жек өткізіп үлгерген. Соның 20
4-де жеңіске жеткен спортшы. Соңғы рет қуатты біз дәл осы мерген лигасының аясында көрген болатынбыз. Алғашқы раундта Василий Бабинцевті ұтқындыру әсерімен ұтқан болатын. Жартшылдық үзілістен кейін қайта оралып отыр. Жалпы естеріңізде болса, мерген лигасын сауын кесіп берген дәл осы Қуат Хамитов. Роман Головиновқа қарсы MFC бір турнирінде басты жекпе-жекте өнер көрсеткен болатын. Одан кейін Нұрбергенге қарсы грэплингтен болды белдесу. Екінші турнирде, үшінші турнирде жоғарыда айтылған Бабинцев енді міне өзбекстандық Абдулазизов Бобур. Бұл co-main event. Одан кейін бізді тек қана титулдық жекпе-жек күтіп тұр. It's time for co-main event of the evening. Weighing in at 77 kilograms, ladies and gentlemen, let me introduce two fighters. Introducing you first and fighting out of the blue corner. He stands 175 centimeters tall. Official weighing in 77 kilograms. He's 21 years old, representing Strong Fight Club. He is a K-1 and MMA Uzbekistan national champion. He's a kickboxing Asian champion from Uzbekistan. Please welcome Babur Gorilla Abdulaziz. Ladies and gentlemen, introducing his opponent in fighting out of the red corner. He stands 175 centimeters tall, official weighing in 77 kilograms. He's 33 years old, representing nine-man team from Almaty. He is a WBK APFC organization champion. Professional record, 24 win, 7 defeat. From Almaty, Kazakhstan, Karsarizdar, Kuvat Naiman Hamita. Your referee, chart the action, Ashad Shandostega. Jongir, mental names. Dirigim, dirigim, dirigim. Bilsin, organam, doktadin, dirigim, dirigim. All out. Kurslarımızda. Абдулазизов Бобур, Қуат Хамитов, co-main event, алғашқы раунд. Жартылай орта салмақ. 77 келі, рефердің рұқсатын алу ғана қалды. Өте қызықты жекпе-жектердің бірі болмақ. Изначальным соперником Қуата должен был стать Акоп Степанян, но, к сожалению, этот поединок, точнее, боец вынужден был сняться. Причины вы знаете, если не знаете, обязательно найдите в социальной сети Мерген Файтинг Чемпионшип и узнаете о причинах. А прямо сейчас на коротком уведомлении вышел Бабур Абдулазизов. Вот, енді бірден күресетін болады, онысы түсінікті. Абдулазизов тың стилі кикбоксинг, сондықтан барлығымызда түсініп тұрмыз. Күрестен аулақ болады. Осыдан екі апта бұрын өткізген жекпе-жегінен дақ Бобурдың осал тұстарын көрген едік. Әділ Боранбаев қарсы жекпе-жегін қуатты міндетті түрде қарап шыққанына еш күмәніміз жоқ. Әділ Боранбаев Абдулазизовты қалай ұту керек екенін көрсетіп кеткен болады. Міне бірден қысым көрсетуде. Бірақ шабуылдарын ойланып барып жасайтын болады. Абдулазизов сәл жақындап кетсе, Қуат күресе кететінін түсініп отыр. Но обратите внимание, что здесь сразу же не стал проходить в ноги, переводить бой в партер, а Қуат, как это было ранее.
в его предыдущих выступлениях в рамках Мерген ФС. Решил провести некоторое время в стойке. Но на самом деле и ударная техника Хуата также на достаточно хорошем уровне. Пока что Бабур сам не инициирует атаки, только лишь изредка выбрасывает лоу-кики. Оу! Отлично сейчас была задумка от Бабура. Соклараур. Правым оверхендом пытался достать подбородок Хуата. Хуат қазір одан бетер күреске ұмтылатын болу керек. Күресе кетсе басымдылық болады, біз бұрын түсініп отырмыз. Тағы да фронт кик. Өте жақсы қысым көрсетуде. Абдуазизов. Оу, попадает теперь сам Хуат слева. Міне, алғашқа. Здравствуйте, первый проход. Міне, еш қиындық сіне бір аяқтан ұстап. Хуат алды, қарсыласын қазір енді жақсылап тұрып, партерден мұжғылауға тұрсады. Хамитов, одан кейін қоқындыру не ауырту әдісін жасауға жол іздейтін болады. Ал Абдулазизов бұл жерде, міне. О, ручной треугольник. Қолмен шпұрыш әдісін жасауға талпынатын болады. Жоқ. Шыға алмай қалды Абдулазизов, бірақ ой жақсы еді. Full mount, қарсыласын үстіне де отырып үлгерді. Енді қоқындыру әдісі емес, қазір соққы жасап. Здесь даже Хуат может и удострочить ударами сверху. Иә. Позиция шынымен де қауіпті. Бірақ әзірше асығар емес, байқасаң, Хуат Хамитов. Две минуты до окончания первого раунда. Подключил локти, наносит удары локтями, пытается оттянуть. И снова, я так понимаю, выйдет на ручной треугольник. Все-таки. Абдулазизов бұны түсініп отыр. Былай тіпті иықпен қазір қоқындыру әдісін жасау да бұл жерде. Нет, не удалось. Вон флюге ұқсас бір әдістеуге болатын шығар. Воздействие наше. Байқасаң, Хуат қатты соққы жасауға ұмтылмайды бұл жерде. Міне тағы да қазір. Я так понимаю, он ищет все-таки возможность провести удушающий прием. В любом случае. Міне тағы да талпынып көретін болады. Тіпті капа ұстады. Даже вытащил капу Бабур. Бұл қанша? Как вам такое? Жоқ, бұл қайтадан орнына салған екен капасын керісінше. Баспен көмектесе алмай жатыр. Бұл жерде Бабурдың қолын сәл жоғары көтеру керек. Міне біртіндеп жақындап келе жатыр әдіс жасауға. Да, сейчас полноценно теперь уже. Жоқ. Міне енді Бабур Хамитов қоқындыру әдісін жасай алады ма соңына дейін? Готов, я так понимаю, уже сдаться. Бабур. Удастся ли за минуту до окончания первого раунда провести удушающий прием? Жоқ, арқасына жатқызу керек бұл жерде толықтай. Толқындыру әдісі жүріп жатыр, бірақ шыдауға болады. Да, здесь, наверное, полноценного воздействия на шею уже нет. Иә, арқасына жатқызу керек толық. Мені көрдің бе? Не удалось. Желкеден салып жүрген сияқты соққыны рефери ескерту берді. Міне, жақсы позиция бар, бірақ соққыға көп жасағысы келмейтін сияқты, иә? Мейірімді Қуат. Қазір міне енді бірнеше мәрте қылқындыр алмағаннан кейін соққы жаудыруға көшті. Тағы да бірнеше жауапсыз соққы. В пассивной защите находится Бабур. Может рефери остановить поединок. Full mount позициясына қазір толассыз соққылар. Тіпті шынтақта кетті. Рефери ескерту берді. Раунд закончился. Гонг спас Бабура. Гонг подпарда, я. Абдулазизова. Тут стоит это признать. Хамитов екінші раундта өнер көрсетпегеніне біраз болып қалды енді. Шынымен де қайта-қайта қылқындыру әдісін жасауға талпынуы таң қалдырды бұл жерде. Бұрыннан ақ соққы жаудыра бастауға болар еді ғой. Бірақ Қуат сабмишнді көздеген екен. Бір қызығы, бұл бұдан қорғанып шыға алды.
Когда вы последний раз квадрался во втором раунде в своих поединках? Осыдан екі жылдай бұрын Мадрид Пирайқа қарсы екпе-жекті 5 раунд өткізген болатын. Содан бері бір ғана екпе-жек өткізген ММА-де бірінші раунд аяқтаған болатын. Оу, поскользнулся здесь. Ай-ай-ай, бұндай да болып тұрат әрине, канвастың үстінде сәл су қалғанда шығар. Қазір барлығын жөнге келтіргеннен кейін жалғастыратын боламыз. Абдулазизов қазір қуаттың сәл шаршай бастағанын сезген болу керек, бірден қысым көрсете бастады. Жаңғы қылқындыру әдістеріне ground and pound-қа көп энергия кетірген болады. Біз бұны түсініп отырмыз, бірақ әлі ондай бір ауыр демалып жүр деуге келмейді. Да, сигналов тому, что Хуат устал, пока что нет. Снова поскользнулся. И арғарай жалғастыруға болады, бір минуттай уақыт. Да, просто Хуату не нужно идти в синий угол. Хуат не надо. Да, не стоит наступать туда. Ну, ребята протерли, поэтому все нормально. Обрати внимание, как включился Бабур. Слева, кажется, был удар. Тейкдаун, бірден. Но Куат все-таки опытный парень. Мне тағы да қазір арм триангл чок деп аталатын әдісті қайталап. Более 30 поединков за спиной Хуата Хамидова, поэтому его просто так, наверное, не возьмешь вот таким вот прессингом, напором. Жалпы бұл әдісті Қуаттың орындауында біз жиі көреміз. Бұны мойындауымыз керек. Арсеналындағы партердегі қаруны прием. Иә, басты бір қаруларының бірі. Бұған еш күмәніміз жоқ. Міне көрдің ба, иықпен қазір кәдімгідей қарсыласының басын езгілеп тастады. Оу, свипует Бабур. Что произошло? Не болды? Что произошло? Что произошло у нас? Почему остановили? Почему? Чем недавно? Торн ұстаған сияқты бұл жерде. Абдулазизов. Абдулазизов. Әдіс жасаған кезде торды ұстап алған сияқты. Ну, Абдулазизов считает, что у него была выгодная позиция, и поэтому... Я келісті арғарай жалғастыруға. Поэтому Бабур, конечно, недоволен. Атыраудың жанкерлері бір ғана реакциямен қазір Абдулазизовты жекпе-жекке қайтарып үлгерді. Здесь, наверное, тоже не... Бірден. Алға ұмтылды қазір көбірек соққы күтеміз. Абдулазизовтен. Лоу-кик. Барлығы дұрыс. Отличный такой. По внутренней части бедра. Тым болмағанда үш соққыдан тұратын шабуылдар жасаса. Қатты жақындағысы келмейді байқасаның Абдулазизов. Тағда лоу-кик. Өте жақсы. Тағда. Неужели второй раунд Бабур может выиграть? Более активен он во втором раунде. Иә. Қуат әрине талпын көрі. Айтып үлгерген жоқ. Бір аяқтан ұстады және. Ну, Бабур абсолютно отсутствует защита от тейкдаунов. Из трех попыток все три пропустил Бабур. Міне тағы да қолды мойынға салды. Сақ болу керек бұл жерде желкеден соққы жасауға болмайды. Міне тағы да сол әдіске салуда қазір. Хамитов. Бірақ Абдулазизов бұл әдістерден қорған алатынын көрсетті. Меньше минуты. Қазір көңілін басқа бір позицияға, басқа бір әдістерге аударған дұрыста шығар. Тым болмағанда соңғы 40 секунд қазір дәл осы басымдылықты сақтап, қарсыласын партерде ұстап қалуға тырысуы керек. Мне тогда. Маунт. И опять у нас повтор первого раунда. 30 секунд остается. 30 секунд у Ахтавар. Куаттың соңына дейін жетсе алады ма? Жоқ. Абдулазизов қарсыласына кәдімгі жабысып алған. Шабуылын ары қарай өрбітуге ешқандай да мүмкіншілік бермейтін анық. Жоқ.
қуат шынымен де Абдуазизовтың стиліне бір бейімделе алмаған сияқты. Қазірмен қолдан келіп жатыр күресі, бірақ аяқта тұрып айқасқан кезде не болғанын көрдіңіздер. Дәл осы күрестің арқасында қазір Найман басымдылыққа ие. Сәл күреске тойтарыс бере алғанда Абдулазизов жекпе-жек басқаша өріп кетереді әрине. Тағы да позиция. С этим сложно не согласиться. Вот если бы защищался от борьбы Бабур, от переводов, то у стойки доставлял вам проблем на самом деле. Қалқындырғасын жасауы мүмкін бұл жерде Хамитов. Уақыт тапшы, бірақ уақыт аяқталуға да жақын қалды ғой. Показывает, что все в порядке у Бабура. Нет проблем абсолютно никаких. Призывает к активности. Уақыт аяқталған сияқты еді ғой. Әлде міне енді е. Біз қате есептедік пе? Міне дзенішке салып қазір тағы да әдіс жасап көрмекші. Бюллетино Швата. Последние секунды. Издался Бабур. Последние секунды второго раунда. Куат Хамидов оформляет удушающий прием и заканчивает этот поединок досрочно. Улучшает свой рекорд до 25 побед профессионала. Жекпе-жек өткізіп талпынуға қаншалықты қарайсың? Келесі жекпе-жек осы Мерген Файтинг Чемпионшиптің Медетпен Камил Гаджиев совместно предлагаю организовать большой турнир. Нариман Аббасов против Куата Хамитова 2. Реванш. Поехали. Тағы айтылып айтамын, Атырау халқы келіп қолдағандарыңызға рахмет. Мына жақта бауырым мен Арман бауырымыз ертең 19 наурыз болатын депутаттыққа, маслихат қалалық депутатқа сайланып отыр. Осы бауырларымызға қолдау көрсетемін. Осындай жастар өз күшімен ауылдан көтеріліп, біреуі әлемді мойындатса, екіншісі осындай үлкен жастарға турнир өткізіп көзге түсіп жатыр. Сондықтан осы екі бауырымызға сәттілік тілеймін. Және де бүгінгі өзімнен де қатты қуанып тұрмын қазір. Нұрберген Шарипов, өздеріңіз білесіздер, Қырғыздың батыры, Қазақстанда
Бұғанға дейін ұтылық көрмеген, шыққан қазақтың бәрін жеңіп жүрген бір батыр болатын, сондықтан осы батыстың тумасы Нұрбеген бауырымыздың бүгін жеңіске жеткеніне өте қуаныштымын. Жеңістеріңіз құтты болсын, Атырау! Қуат Найман Хамитов!